Армысыздар құрметті көрермендер, тікелей эфирде ашық әңгіме. Студияда сіздерге қызмет көрсету журналист Серік Әбдібек. Ал хабарымыздың тікелей эфир телефонын алдымен естеріңізге салып өтейін. 222-333. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз сізді қызықтырса, хабарласуларыңызға әбден болады. Ал құрметті көрермендер, өздеріңізге белгілі, барлық әлемнің халықтары атап өтетін ортақ мереке жаңа жыл жақын қалды. Бұл мерекені бір елдер тойлайды, бір елдердің тойлайтын өзіндік күні бар. Бірақ ғұрыптар да басқа. Бүгін осы жаңа жыл алдындағы қарбалас және жаңа жылдың мәні мен маңызы, оның қазаққа қаншалықты қадірлі екендігін студиямыздың бүгінгі қонақтары айтып беруі тиіс. Ендеше таныс болыңыздар. Менің жанымдағы қонағым өздеріңізге белгілі философия ғылымдарының докторы Алтай Тайжанов. Келесі қонағымыз облыстық жедел медициналық жәрдем ауруханасының бас дәрігері Рахымжан Арыстан. Және үшінші қонағымыз ішкі істер департаментінің өкілі, сазды полиция бөлімі бастығының орынбасары Әбдіғали Орынәлі. Қош келіпсіз. Рахмет. Ақсаңыз. Алтайға алғашқы сауалды сізге қойғым келіп отыр. Жалпы бүгінгі күні біздің қоғамда жаңа жылды бірінші қаңтарда қарсы алу қажет пе деген сұрақ өткір мәселе болып отыр. Және бұл мәселені көбіне қазақ баспасөзі ғана көтереді. Оны мойындау қажет. Бірақ жаңа жылдың өзінің ерекше бір ғұрыптары бар. Әдетте біз наурызды қарсы алған уақытта біздің өз жаңа жылымыз дейміз. Демек, бірінші қаңтарда қарсы алатын жаңа жылымыз өзіміздікі еместігі автоматты түрде белгілі болып отырады. Сізге қай жаңа жыл жақындау, қай той жақындау нақтырақ айтсақ? Алдымен кіріспе ретінде осыған тоқталып өтейік. Маған өзімнің ұлтым жақын. Мен қазақпын, мен азиятпын. Сондықтан маған наурыз жақын. Бірақ мынау біздің жаңа жыл тойлау керек пе, тойламау керек пе деген мәселені мен ойлаймын. Бұл мәселе шешімін тапқан мәселе. Осы Григориан календары бойынша осы жаңа жыл бұл ғасырлар бойы тойланып келе жатыр. Жаңа жылдың келетіні рас. Иә, ғасырлар бойы тойланып келе жатыр. Ол растықта да емес. Әрине мынау эфирдің уақыты бізге мүмкіндік бермейді. Оның арғы тарихын белгілей айтуға өзі бұл жыл санау деген өте көне заманнан басталған. Онан кейін оның кезінде Юлиан календары бойынша, қазір онан кейін барып Григориан календары бойынша, мынау өзіміздің бұрынғы Советтер одағының негізін құраған Россияны алатын болсақ, бұған бұл жаңа жылды қазіргі мәндегі 1703 жылы 1 январда Петр I алып келген. Оған мына елканы да оны қалай қылып жан жағында дейді, ойыншы қылып тағы басқа жасаулар бар ғой. Оның өзі басқа бір тақырып. Иә, ол үлкен тақырып. Олай болатын болса, Совет үкіметіне келетін болсақ, Совет үкіметіне 1918 жылы 14 февральда осы жаңа жылды тойлау туралы тағы да реформа жасамаған мен өз деңгейінде оған қандай ойыншықтар алу керек, қандай оны әдемілеу керек, әсемдеу керек. Олай болатын болса, жаңа жылда бүкіл адамзатпен бірге жасап келе жатыр, бірақ ол өзгермей қалған нәрсе емес. Енді нақты сұраққа жауап беретін болсақ, біз мынаны ескеруіміз керек. Қазақстан әлемде жалғыз емес. Қазақстан әлемдегі 220-ға жақын мемлекеттің біреуі. Оның үстіне біздің қазіргі жаңа жылымыз әлемге танылған жаңа жыл. Ал жаңағы біз айтып отырған наурыз, ол біздің ұлттық мерекеміз, ұлттық жыл санауымыз, ол жұлдыздық тұрғыдан алғандағы жыл санау. Ал біздің күнтізбеміз басқа, мына күнтізбелік болып келеді. Және осы жаңа жылды біз мынаны ескеруіміз керек. Біз әлемдік ғаламдастық тұрғыда жүргендіктен де біз басқа ғаламмен, басқа мемлекеттермен, басқа қарым-қатынаста болғаннан кейін олардың да белгілі бір жылдың басы бар, жылдың аяғы бар. Өздеріңіз білесіздер, жақында ғана бізде мысалға облыста озып шыққан адамдарды марапаттау. Енді қанша деңгейде олар озып шыққанын білмеймін, бірақ соларды марапаттау болмаса, алда тағы да межені алу, немесе біздің мынау президентіміздің жыл сайынғы жолдауы, осының бәрі осы жаңа жыл қарсаңында болып отырады. Олай болатын болса, бұл алда да уақытта жалғасады. Бірақ бұны қалай тойлап жүрміз әңгіме, қалай түсініп жүрміз, қандай мән беріп жүрміз, бұның көлеңкесінде біздің бұдан да зор мерекелеріміздің қалып қоюы бұл адамды қынжылтады. Әрбір қазақты қынжылтады. Қазір қайтадан осы мәселеге қайта ораламыз. Рахымжан аға, мынадай мәселе. Жалпы адам жанына араша түсетін бірден бір мекеме облыстық жедел жәрдем ауруханасы. Және осы 365 күнде
sizlerin dergerleriniz damıl tappaydı. Al, dəl sol күнтізбелік жылдың қорытындылап жаңа жылды қарсы алатын күні сіздердің жүктемелеріңіз қаншалықты көбейді жыл сайын? Жалпы адам жанына араша түсудің өзі оңай емес. Бірақ осы уақытта дәрігерлердің белгілі бір жүктемесі болады ғой. Бұл сұраққа жауап беру үшін алдын ала мен сізге статистика айтайын. Мына 2014 жылы қаншама адам біздің мекемеге түсті. Мен бұл тақырып келгенде енді жаңа жыл тойлау ғой бәріміздің ойымыз. Қарсы алу, қарсы алған кезде тойлау, ішу, жеу, қыдыру, өлең айту, билеу. Сол кезде енді талай адам жарақатқа түседі, жол оқиғасына түседі, және майлы тамақ, сайлы тамақ ішіп ауырып қалатындары бар. Уланады. Иә, уланады. Сондықтан бірталай адам мекемеге түседі. Мысалы, жыл бойы біздің мекемеге тек қана мына жарақатпен түскендерін санайтсақ, 13 мыңға жақын адам бізге келіп көмек сұрағандар болды. Ал соның ішінде енді біздің мекемеде бірнеше бөлімше бар. Ол нейрохирургия, травматология бөлімшесі, және де хирургия бөлімшесі. Сондықтан айтайын дегенім, мысалы, мына 11 айда, 14-ші жылы нейрохирургия бөлімшесіне 1778 адам келіп көмек сұрады. Соның ішінде ми сілкінуі, бастың сүйегі сынуы, омыртқаға зақым келген адамдарға. Ал травматологияға келсек, травматологияға қаншама адам травмпункке келгенде 12-13 мыңға жақын адам сол травмпункке келіп көмек сұрағандай болды. Соның ішінен енді 13 мың адам ішінен 2 мыңдай адам больницаға түсті емделуге. Осының бәрін жұмыс істеп жатқан біздің жігіттер, біздің дәрігерлер. Ал енді мына мейрамға салыстырғанда, мейрамның алдында енді халық көбісі дайындалады, жаңағы қонақ шақырады, қонаққа барады. Сол кезде көп оқиға болады. Сондықтан мысалы мейрам жақсы, бірақ мейрам кезінде біздің мекеме жұмысы көбейеді. Неге десеңіз, бұл енді сондай статистика бар. Ал енді біздің мекемелердің жұмысшылары күн-түні жұмыс істеп жатқаны кәдімгі күндерде солай, демалыс күндерде солай. Сондықтан біз қазір осы демалыстың алдында қандай шара қолданып жатырмыз, әшейін күнде оны қазір бөлуге болмайды, бізде күнде сол жұмыс жүріп жатыр. Ал енді мейрамға қалса, әрине біз бригаданы күшейтеміз. Иә, дәрі дәрмекке қамтамасыз қыламыз, бәрі дайын болсын деп. Неге десеңіз, осы мейрамның алдында, мейрамнан кейін де көп оқиға болады. Ол жаңа травмаға, жарақатқа байланысты, соған біз дайынбыз. Рахымжан аға, мысалға қарапайым күндері 50 адам түсетін болса, сәл 31-і бір күндері қанша адамға? 200-ге дейін барады. 200-ге дейін. 3-4 есе. Мысалы, 50 адам болса, 4-5 есе артық адам түседі. Бұл енді былай қалып қарағанда, сол адамдардың қалтасының шығыны арқылы келтіріліп отырған мемлекеттің шығыны ғой. Әрине. Былай айтқанда енді біздің медицина жерде ақысыз ғой, тегін. Соны біле тұрып, мысалы, халық ойламайды өз денсаулығын, қазір соған шығын болам ғой деп. Иә, осындай жарақат таппасам, соған ақшасын төлеймін деп ондай ой жоқ. Олардың ойы не болса да мен демалуым керек, мен ішіп жеуім керек. Ал менің бірдеңе болып қалса, онда ол дәрігерлердің ісі, олар не болса соны мен емдеп, мені жарақатын дұрыстайтып, сондай ой. Ал қаншама шығын болып жатқан, мен қазір айтпай ақ қояйын, бұл бүгінгі тақырып емес. Түсінікті. Абдығали мырза, жалпы мынадай мәселе, сіздер қазір күшейтілген тәртіппен жұмыс жасап жатырсыздар. Жылда әрбір мерекенің алдында сіздердің тірліктеріңіз осы. Ал осы жаңа жыл түні, жаңа жыл күнінің сіздер үшін қандай қиыншылықтары бар? Қандай қылмыстар жиі орын алады? Енді ол жөнінде тоқтала кетсек, яғни бірден бір полицияның қызметі ол жаңағы осы халықтың құқығын қорғау, олардың жаңағы мүліктерін, олардың тыныштығын сақтау. Сондықтан енді біздің полиция қызметкерлері, ішкі істер департаменті, қалалық ішкі істер басқармасы және басқа да қызметтер осы жаңа жылдың алдында қызметтің күшейтілген түріне көшіледі.
Қазіргі күннің өзінде біздер уже осы қызметтің күшейтілген түрінде жұмыс жасап жатыр деп айта аламыз. Себебі қазір бізде барлық осы қалалық мектептерде жаңа жылдық жаңағы мерекелер өтіп жатыр. Мерекелер. Солардың барлығында біздер қазір қоғам тәртіп сақтау үшін өзіміздің қызметкерлерімізді қойып жатырмыз. Енді жаңа жыл егер біз алатын болсақ, былтырғы 2013 жылғы жаңа жылды осы біздің Ақтөбе қаласындағы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атындағы саябақта қарсы алдық. Яғни ол қарсы алған саябақта қылмыстың алдын алу жұмыстары жөнінде көптеген жұмыс атқарылды. Соның арқасында бізде де қылмыс жаңағы ауыр дейміз, аса ауыр қылмыстар дейміз, ондай қылмыстар болған жоқ. Бірақ бірден сұрақ жаңағы ұрлық дейміз. Ол ұрлықтың да түрлері бар. Ол ұрлықты біздер болғаннан кейін жаңағы талдаймыз. Талдау кезінде жаңағы кейбіреулері абайсызда жоғалтып алады. Оны жаңағы қалтадан ұялы телефондарын немесе жаңағы өзінің мүліктерін одан қалды жаңағы мына пәтер ұрлықтары. Себебі неге? Көбісі бізде жаңағы енді осы жаңа жылды қарсы алу енді қазіргі біздің халықтың жаңағы дәстүріне айналды, артып болмайды. Себебі барлығы жаңағы осы біздің саябаққа келеді. Сол жердегі жаңағы болып жатқан іс-шараларды жаңағы қарайды, қызықтайды, немесе өзінің жаңағы бала шағаларын алып келеді. Сондай кезде болып жатқан қылмыстар бар. А бірақ онда жаңағы тап алып жаңағы ауыр, аса ауыр қылмыстар ондай болған жоқ. Енді биылғы жаңа жылда біздер қазірден бастап міне бұзақылық, қарақшылық шабуылдар сол күндері жоқ болған жоқ. Жоқ, ондай сана артпайды. Себебі біздер қазір міне қазір мыңнан астам қазір біздер қызметкерлерді уже жаңағы әрбір көшелерге, жаңағы әрбір двор дейміз, дворларға сол жаңағы қойып жатырмыз. Одан қалды жаңағы біздің жол полицейлері көшенің қиылыстарында жаңағы жол қауіпсіздігін сақтау бойынша жұмыстар жасайды. Енді біздер қазір міне осы жаңа жылдың алдын алу шараларын 35-тен бұрын бізде міне кеше 22-ші желтоқсан мен 24-ші желтоқсан аралығында жаңағы құқықтық тәртіп деген бізде жаңағы профилактикалық іс-шара өткізілді. Яғни оның мақсаты осы біздің жаңа жылды яғни өзіміздің халқымыз жаңағы тыныштықпен өткізу үшін бүкіл жаңағы болады-ау деген қылмыстардың алдын алу, одан қалды жаңағы құқық бұзушылықтың алдын алу үшін жұмыстар жүргіздік. Жасайды-ау деген адамдарды бақылауға алдық. Олардың бәрін жаңа бақылауға алдық. Одан қалды жаңа біздің есепте тұрғандарымызды тексердік. Жан жақты барлығымыз жұмыс жасадық. Енді қазір бізде міне осы жаңа жылдың алдында біздің жаңағы қазір енді мына халыққа бір жағынан айта кететін жай, қазір 102 деген бізде телефон бар. Жаңа әрбір ол жаңағы ақысыз. Әрбір жаңа азаматша сол жаңағы болған уақытта 102-ге тез арада хабарласса, біздің жаңағы күшейтілген полиция тобы бар. Әрбір жаңағы кезекші бөлім, жаңағы мысалға біздің егер де қаланы алатын болсақ, облыс емес қаланы, қалада мысалға 4 полиция бөлімі бар, сосын жаңа бір басқармамыз бар, барлығы 5-еу. Оларда барлығында жаңағыдай күшейтілген топтар отыр. Солар тез арада шығып, сол жаңағы қылмыстың алдын құрықтайды. Түсінікті. Алтайға жаңа подполковник мырза, бұл жаңа жылды тойлау біздің елімізде бір дәстүрге айналды деп қалды. Бұл өзі статистикалық мәліметтерді менімен бірге отырып тыңдадыңыз. Бұл өзі жақсы дәстүр ме? Осындай дүрлігіз. Жаңа сіз қойған сұрақ мен тағы бір жауап берейін. Жаңа жауап ол жалпы жауап. Біз мемлекеттің адамдарымыз, қызметкерлеріміз, біреуіміз дәрігер, милиция болайық, болмаса профессор болайық, журналист болайық. Жалпы енді жаңа сіз айтқанға дәл осы жерде жауап келіп тұр. Осы жаңа жыл тойлау керек пе, керек емес пе? Мына айтылған статистикалардан кейін жаңа жыл тойлау қажет жоқ. Дәл бұлай тойлау қажет жоқ шығар мүмкін. Жоқ, енді мен айтып болайын. Ата сіз мына адамдарды көгендеп қойып, жайлап-жайлап кезекпен сұрағасын, іштен айта алмай қаласың, та? Мынандай. Мына кісілердің айтқанын, бұл масқара ғой. Жаңа жыл тойланғанда 50-200-ге дейін жетіп, 5 есе көбейтін болса, аурулар жаңағы айтып жатыр, миы шайқалып кеткендер, аяғы қирап қалғандар, бір-біріне пышақ салып алғандар, атып кеткендер тағысын тағы. Ол бір. Екінші мына милиция айтып жатыр, біз мыңдаған адамды қойып қойдық, тіпті әрбір үлкен үйлерге күзет қойып қойдық деп. Бұл сонда не, бұл қуаныш па? Бұл той ма? Әлде біздер бір жақтан бір әскер кірейін деп Қазақстанға соған алдын ала даярланып жатырмыз ба? Күресуге, соғысуға солар ма? Қалай болғанда да жан сақтап қалуға. Ондай той бізге не керек? Керегі жоқ. Бірақ қайталап айтамын, бұл жаңа жыл ғой, жылдың басы ғой, тойлайық. Бірақ
есіміз таңғанша тойлаудың қажеті жоқ. Есіміз таңғанша. Міне, кеше осы мына жергілікті телевидениеден бір жауапты адамдар көбейіп кетті. Мен қазір мына азаматтарға сұрасам, ана 16-шы желтоқсанда біздің жаңағы тәуелсіздік күнінде қанша адамның басы жарылып қалды, қанша адам өліп қалды, қанша адамға күзет қойдыңдар, қанша адамды қорғадыңдар деп, бұл кісіде ондай данлар жоқ. Ол және жауап бере алмайды. Себебі тап осы қазір бұлар дайын келген жоқ. Әзірленсе жауап береді. Күнде де жаңағыдай адам үркетін, қорқатын нәрсені айта алмайды. Бір күннің ішінде өтті де кетті. А ойлай білген адамға, ойлана білген адамға, ол біздің тәуелсіздік күніміз, осы Қазақстанда қанша мереке бар. Жаңа біз айтып отырған жаңа жыл ма, Наурыз ба, президент күні ме, тағысын тағылар. Бір тиын құны жоқ болады тәуелсіздік күннің алдында. А біз тәуелсіздік күнді қалай өткіздік? Жетім қыздың тойындай қылып өткізіп жатырмыз. Және бір жыл емес, ширек қасыр. Мен ойлаймын, ерте ме кеш пе, ерте ме кеш пе, біз тәуелсіздіктің мәнін түсінген уақытта Наурызда өзінің орнында болады. Қазіргі мына жаңа жылымызда өзіміздің орнында болады. Мұндай даңғаза той жасаудың, қорқыныш пен күзет қойып той жасаудың, дүкенді қопарып, әйелдер дүкенде төбелесіп жатыр. Сенбесеңіз ертең барыңыз. Жаңа жауапты қызметкер айтады. Біздер ноябрьден бастап, жаңа қарашадан бастап жаңа жылға кірісіп кеттік дейді. Сол жарықтықтар неғып мына тәуелсіздік күніне кірісіп кетпеді екен ноябрьде. Ноябрьден бастап шаң-шаң қылып біздер шыршаны қойып қояды. Ол шыршаны сыпырғышпен сыпырып жүріп көше сыпыратындар. Қандай не қылып қажымыз? Қажеттілік бар солай қылуға. Ешқандай қажеттілік жоқ. Біздің жастық шағымызда 25-нен бастап мына шыршаларды қоя бастайтын. Қайсы біреулер үлгере алмай 30-31 күні қойып ататын. Үйіне сол шыршаны біреу жаяу, біреу автобуспен сүйреп бара жататын. Мен ойлайын, тіпті кеше кеңес кезінде сондай болмағанымызда бүгін бізге не болып па? Егемен елміз. Бізге көп нәрселерді қайтадан асмысл ету керек. То есть ой елегінен өткізуіміз керек. Сосын өзінің әр нәрсенің ойына қоюымыз керек. Бәленбай, мынау милициялар бұлар түнімен тұрды ма, ертең оларға мен ойлаймын, демалыс беру керек шығар деп. Түнімен үй күзетіп, көше күзетіп жүрген адамдар еді. Адам баласы. Береді ғой демалыс. Ал дәрігерлерге шығатын шығынды өздеріңіз және айтып жатсыңдар. Ол не керек ол? Бұған жаңаша көзқарас керек. Мен жалпы жоқ қылу керек деп отырған жоқ. Оның үстіне біздің халқымыз 70%-тан асып кетті қазақтар. Оған сіз қосыңыз 10-15% басқа ұлттың өкілдері мұсылмандарды. Бір сөзбен айтқанда, қазір бізде бар болғаны мына православиялықтар, католиктерді қоса есептегенде 19%-ға жетпейді. А низатқа біз не үшін жүрміз, низатқа Аллахта шауымыз, абай айтқан адасқаны алты жөні арты соқпақ деп. Бұл дұрыс емес. Алтайға көрермен тыңдайық, алғашқы көрермен хабарласты, кеш жарық. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба. Амансыздар ма, қадірлі біздің Қазақстанның азаматтары. Енді мен де үлкен адамын, пенсионердегі, пенсионер. Енді кім болғанда да хабарласқанда мынандай деп ойлап отырлары мүмкін. Қазіргі осы заманда әрбір адам өзінің айтқан сөзіне жауап беру керек. Сендер мына үлкен адам екен хабарласып жатыр. Неге жаңа жылдарың мен деп айтпады деп ойлайсыңдар. А маған менің тарапымнан екі жаңа жылдың керегі жоқ. 22-ші наурызды қазақтың жаңа жылы дейміз. Тойлаймыз үш күн. А ол жаңағы айтып жатқан енді 1 январды кетіп тағы ол 1 январға дейін 7 күн бар әлі. Қаншама онда қылмыстар болады. Қаншама полицейлердің еңбегі кетіп жатыр. Олар да адам, олар да демалу керек. Ал енді оны бізге түннің тыныштығын, күннің қуанышын беру үшін әрбір біздің облыстың азаматтары, аталар, аналар, ағалар өздерің саған атсалысу керек шығар деп ойлаймын мысалы үшін. Сосын болып жатқанды уақытында хабарлап, мына полицейлер уақытында бар еді, олар жаман дей алмаймын ешқандай еш уақытта да. А бірақ соған біздің өзіміз атсалысуымыз керек шығар. Сосын осында бір ойлайтын сияқты, біз неге екі жаңа жыл қыламыз? Біз неге біз өзімізді қазақпыз деп отырмыз, мұсылман деп отырмыз, Аллаға табынып отырмыз? Ал осы 22-ші наурызды неге ұстаймыз? Ол үші тіпті 22-ші наурыз емес, бұл үш жаңа жыл деуге де келеді. Неге 14-ші наурызды жаңа жыл дейміз? 10-ші күні Самарқанның ақтасы ериді дейміз. Аға, сіз өзіңіз қай жаңа жылды тойлайсыз отбасыңызда? Ау. Отбасыңызда қай күні мерекелейсіз жаңа жылды? Мен отбасында шындығында 14-ші наурыз тойлаймын. Сосын 22-ші наурызды халықпен бірге таяқ көшеге шығып тілегімді айтамын. Рахмет аға, сізге. Аға, сіздің пікіріңізді қолдағандай пікірде? Ол қолдаған емес, ол бұрысы уақыт алу ғой.
айтқан нәрсені конкретті түрде нақты айту керек. Серік, мен бүйтсе қайтеді, сөйтсе қайтеді деген оны. Мына айтылған сөзге қосылғым келеді. Мына мерекесін тойлау. Жаңа Алтай ағамыз айтып отыр ғой, дәрігерлер соншама көп жұмыс істеп отыр, полиция әр үйдің қасына тұрады деп, енді әрқайсымыз өз жұмысымызды істеуіміз керек қой. Ал енді жаңа жыл мерекесі мына Григориан календарына байланысты күнтізбеге оны тойлау керек. Неге десең, бұл біздің қанымызға сіңген мейрам. Оны тойламау үшін мына біздің поколение, біздің мына ұрпақ ауысу керек түгелдей. Сосын жаңа болашақ ұрпаққа оны бөтенше келіп әкеу Наурыз, ол Наурыз президенттің, тұңғыш президенттің күні, ол тұңғыш президент күні. Ал енді мен мысалы әлі күнге дейін есімде, 6 жасар бала кезімде мен соны мына мейрамды күтіп отырдым. Онда шырша да жоқ. Ақ қайынды жаңағы қолдан істеген ойыншықпен іліп, соны газеттен тіккен пакеттің ішінде со пряник пен конфеттімен күтіп отырдым бала кезімде. Сізге бала кезіңіз қай жылдарға сәйкес келді және сізге бұлай күту керек болды? 59 жылғы, 60 жылдары мен. Ата-аналарыңыз сонда солай қабылдайтын еді сол кезде? Қабылдайтын еді, енді бірақ Наурыз тойында тойлады. Жасырын түрінде. Түрде бірақ тойлады. Мен оны да білемін. А енді мысалы қазір біз қазақ болдық, біз бар болғаны 17% католик пен орыстар, яғни православный бар деп, мысалы қанымызға сіңген мейрамды тойламаймыз. Бұны көтереміз деп оны жасауға болмайды. Не болса, жоқ, кешіресіз аға, мен айтып алайын. Ол былай. Не болса да мына мысалы дәл біздің балдарымыз, мен енді кіші кенжем 30-тан кеткен бала. Ол да осы жаңа жылды күтеді. Неге десеңіз, ол тәрбие, ол кезінде айтқан насихат. Енді совет үкіметінің кезіндегі бізге қанымызға сіңген насихат қой. Ал енді тағы да айтам, тойлау керек, бөтен халықты сыйлау керек, олардың да жаңа мейрамдарын сыйлау керек. Бірақ ағамыздың айтқаны дұрыс. Өзіміздің маңызды мейрамдарымыз бар. Ол Наурыз, Наурыз көже ішу керек. Президенттік күні бар ма? Сол. Ертең жаңағы ел қорғайтын күні бар ма? Майда. Оны тойлау керек. Тойдан қашпау керек. Сізге дұрыс. Мен тек дұрыс түсінгенді қалаймын. Дұрыс түсінгенді. Жалпы тойлау керек. Мен тойламау керек деп жатырған жоқпын. Енді анау шығынып, шектен шығып, бір-біріңнің басын жарып, бір-біріңді өлтіріп, от ертең 31 күні көресіңдер. Таң атқанша айқай қой, шар жарап, ойбай салат, салют берет. Мына милициялар жүреді, әрқайсысын қуып, бұлар да шаршағасын жатып алады. Сосын өзің өзіңді тастап кетесің. Алтай аға, сіз соған қатысып көрмейсіз сол ана праздникке өзіңіз? Мен бал емес. Сіз демаласыз. Ол балдар болар соң, бірақ кейде соны өздеріңіздей әкелер қолынан ертіп жүріп, жаңағыны атқызып, жарғызып, мәз болып жүреді. Енді ойлап қарайықшы. Мына біздің бұның барлығы ана тарихты терең тамырынан білмеу. Өте дұрыс әңгіме айтты. Біздің бала біз негізінде мына осы поколение жаңағы орыстанған поколениеміз. Біздің заманымызда солай болды. Және ол кездегі заман бөлек. Менің айтып отырған бір күнде бір декрет шығарып, осылай заң шығарып жауып тастасын деп тұрған жоқпын. Енді шамалайық. Шамалайық та бұрын бөріліктік. Өзіміз өзіміз мәз болдық. Ұлы орыс халқының етегінен адамдардың қасиетіне байланысты өздері. Біз кетеміз. Біз кетеміз ғой. Қазіргі талдауға қарсы. Енді қазіргі ұрпақ біз кеткен бойда, жаңа сіз айтқан әреке, олар тек моментарын басқаша өзгермейді. Өзгермейді. Біз сол өзгеру үшін қызмет жасау керек. Әрине, оны жасаватырмыз. Жасау керек. Дұрыс. Сол жайлап өзгеру үшін. Көш барабана дүрет деген. Ол үшін мына тойды, былай енді мынандай пәлежелені азайтайық. Әй, балдар деп кішкене өзіңіз айтып жүрсіз, бір айтып қалдыңыз. Идеология бар еді керемет деп. Сондай бір идеология жүргізейік. Одан басқа халықтың мейрамын төмендетпейік. Олардың арнамысына тимейік. Конституция бойынша біздің Қазақстан азаматтарының барлығы тең құқылы. Ендеше олар өз мерекелерінде, өзге мерекеге де қатысуға тең құқылы. Но бірақ енді жаңағы айтқандай страшно ғой енді. Әбеке, осы мерекені үйінде отырып қарсы алатындарға тыныштық бермейтіндерді аспанға от шашып қаншалықты қадағалайсыздар? Енді қазір енді ұйқы бұзылады ғой Алтай ағаның мысалға үйінде отырғанда. Ұйқысы бұзылады. Осы сұрақ дұрыс. Негізі мысалға жаңағы осы сияқты ағайларымыз үйлерінде демалады. Иә, жаңағыдай құқықтары бұзылған кезде бізде жаңағы азаматтардың жаңа тыныштығын бұзу деген бізде бап бар жаңа. Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 333-ші бабы бар ғой. Соның бабымен бізде жаңағы жауапкершілікке тартамыз. Бірақ жауапкершілікке тартқанда қалай? Яғни ағай үйде мысалға жаңағы отырады түнгі мезгілде, көршілері болсын, тағы басқа біреулер ағайдың мазасын алады. Сосын ағайлар да 102-ге звондайды. 102-ні теріп, осындай осындай полиция көмегін шақырады. Полиция көмегі дер кезде келеді, жаңағы ағайдың көршілері ма, жаңағы кім, или жаңағы анау таныстар ма, басқалар ма, соларды сол жерде құрықтап, жауапкершілікке тартады. Ол сіз айтқанда солай ғой. Сонымен қатар енді тағы бір айта кетейін дегенім, жаңағы сіздің неңізге тағы бір айта кетейін дегенім, жаңағы мына ішімдік бойынша біз енді күнделікті осы
ol қызметте жүргеннен кейін осы біз мына ішімдік жағын мысалға талдаймыз ғой. Қазірде біздің жастар ішімдікті ішпейді. Азайды. Ішпейді. Себебі оның себебі біздер оны күнделікті мына біз талдау жасағанда қалай мына ішімдік ішіп түскендермен біздер жаңа олар жауапкершілікке тартамыз ғой. Көбінесе баяғы жаңағы сатыдағы со жаң ну бұрынғы жаңа совет үкіметінен қалған деп айтуға болады. Солардың сатысы санасы уланған аға буын. Себебі қазіргі жастар ішімдік жасамайды. Себебі сонымен қатар айта кетейін деген мына біздің мына ағайдың несіне қарап тағы да мен қоса кетейін. Мына біздің осы биылғы жаңа жыл болды ғой жаңа наурыз айында. Сонда мына біздің осы тұңғыш жаңағы президентіміздің атындағы саябақта жаңа іс-шара өтті. Сол іс-шараның басында мен өзім жүрдім. Сонда мен өзім жаңағы енді қарап тұрып талдайсың ғой. Сонда бірде бір ішіп жүрген жаңағы я болмаса қоғамда орнында мас болып жүрген азаматтарды біздер ұстаған жоқпыз. Байым соған қарағанда бізге жаңа қарағанда біздің неміз сана сезіміміз көтеріліп келатыр. Құрметті көрермендер, бұл ашық әңгіме хабарымызды жалғастырамыз. Бізге кезекті көрерменнің сұрағын тыңдау сәті түсіп тұр. Кеш жарық. Саламатсыздар ма? Саламатсыз. Сұрағыңызды нақты берсеңіз. Иә, мына жаңа жыл туралы жаңа Алтай ағай жақсы айтып кетті. Шындығында біздің енді мынау өзіміздің егемендік алғанымызға қаншама уақыт өтсе де біз әлі күнге дейін сол ескінің сарқыншағын ұмыта алмай келе жатырмыз. Шындығында біздің уже жан жаққа жаңа нағылмай-ақ шашылмай-ақ қаншама осы қаражат шашылып отырғанын көріп отырмыз, естіп отырмыз. Бұны былай да халық мысалға біледі. Сөйте тұра біз осыны жаңа жылды әлі күнге дейін ұмыта алмаймыз. Сіз маған айтыңызшы, ескінің сарқыншағынан қалай құтыламыз? Жылға деп. Марттағы. Біріншіден, екіншіден осының бәрі ұмытылмай осы жаңа жылды қайта-қайта қарсы алуымыз. Алтай аға, сіз неден деп ойлайсыз? Осы біздің басшылықтың әлі күнге дейін жан жағына алақтап осы кімнің соңына ерерін білмей жүргендіктен емес па деймін? Әйтпесе елбасының өзі де талай айтып кетті осы сөзді. Бірінші тәуелсіздікті жақсылап өткізіп алайық, жаңа жылға содан кейін істейік деп. А бірақ соған қарағанда әлі күнге дейін жаңа жылға ерте бастап бәрін ұмытып, тәуелсіздік күнін қандай біздің мерекемізді ұмытып, жаңа жылға дайындық жасап кетті. Түсінікті, рахмет. Бұл бір сөзбен айтсақ, елдік сананың жоқтығы. Елдік санасы жоқ елдің азаматтарында, оның ішінде сол мемлекет құраушы ұлттың азаматтарында ұлттық намыс, ұлттық рух болмайды. Ендеше оны баяғы әлгі марксизм-ленинизм идеологиясы кезінде бір бағытқа қарай бағыттап, халықты тәрбиеледі. Ендеше бізге осы ауадай қажет. Әйтпесе жалпы көпшілік еш уақытта еш қашан өзгеріс жасамайды. Абайды еске алайық. Абай айтады: «Не бітіреді өңшең нөл, билемесе бір кемел» дейді. Ендеше бұл жағдайда да жергілікті қалалық па, облыстық па, аудандық па, басқа жағдайларда осыған бір бағыт бағдар берілуі керек. Оған менің ойымша ширек ғасыр уақыт жеткілікті болатын. Біз сол салғырттықты әлі жалғастырып келе жатырмыз деп ойлаймын. Рахымжан ағам, мынадай мәселе, осы жаңа жыл алдындағы, дәл осы мереке алдындағы қарбаласты көргенде бір ертеңгі күні ақыр заман болатындай дүрлігісті көрейін, байқаймыз. Дұрыс. Бірақ бірінші қаңтар күні ештеңе болмайды. Әдеттегідей күнтізбелік бәленбай ғасырдан келе жатқан қарапайым бір күн. Жаңағы полиция мырза айтып өтті, ол күні барлық қылмыстар да азайды. Бірақ дәл сол 31 күні Ақтөбенің көгінен оқ дәрінің иісі бұрқырап тұрады. Бірақ біздің міндетіміз ауруды емдеу емес, аурудың алдын алу ғой. Алдын алу. Біз неге сол күні ертеңгі күні бір жер бетін қара түнек басатындай қомағайланып тамақ жейміз? Біз неге спирттік ішімдіктерді бір ертеңгі күні таусылып қалатындай литрлеп ішеміз? Бұның артында адамның денсаулығына деген өзінің көзқарасының белгісі тұр. Келісесіз бе? Осыған байланысты пікіріңізді тыңдап көрсем сіздің. Американың тұрғындары айтады: «Береги здоровье, если ты его не будешь беречь, за него будешь платить», деп. Жақсы айтылған. Иә. Сондықтан біздің қайранғалық енді мейрам болғасын, әрине демалыс, жыл бойы жұмыс істеп, шаршап, осы мейрамды күтіп, сол кезде кішкене босайды. Сосын қонаққа барады, қонақ шақырады, соған байланысты ішімдікті көбейеді, тамақты көбейеді, семіз тамақ, арық тамақ бәрі көбейеді. Сол жерде енді алды демалыс болғаннан кейін адам қыдырып қалғысы келеді. Сосын осымен аялысады. Оның жасыратын бәріміз соның ішінде бармыз, жасыратын ештеңе жоқ. Ал енді мен айтайын дегенім жаңағы жоқ, сіз болмай ақ қойыңыз аға, бірақ мен жасырмаймын, оның ішінде мен де бармын ғой. Мен де сол мейрамды күтемін, демаламын ертең деп жаңағы. Ал жұмыс жөнінде айтайын дегенім, полицияда біз дәрігер де жұмысымызды істеуіміз керек. Біз жаңағы халыққа сен демалма, біз шаршап жүрміз,
жұмыс істейміз айта алмаймыз. Оны ешкім ешқандай жаңа құқысымыз алмайды халықтың. Біз жұмыс жасауымыз керек, жасауымыз керек. Бірақ мен айтайын дегенім, енді молдадан насихат жүргізеді ғой имам Мұсат ақаның үстінде. Жаңа бүйтеміз, сөйтеміз. Мен енді өз насихатым халыққа сақ бол деймін. Қазір мысалы ауа райы тайғақ. Аяқ қол сынып атыр. Күнде адамдар түсіп атыр. Екінші көлік. Көлік оқиғасы көйіп кетті. Адамдар өліп атыр, жас ішінде көбісі. Міне бүгін сізден хабар дегенде осы келдім. Соның алдында бір қыз балаға келіп аварияға түсіп, жаңағы соған себепті адам кінәлі адам қашып кеткен. Ол ұят қой. Сондықтан айтайын дегенім, халыққа адам өз-өзін сақтау керек. Бір, осында аяз күні көшеге шықпағандардың дұрыс, әсіресе үлкен адамдар шықсаңыз, қолыңызда бір таяқ ұстап тірек болу керек. Қол ұстасып жүруге болмайды. Негесі бір адам құлап бара жатқанда екіншісі ала кетеді. Ала кетеді. Оған қосымша ішімдік ішіп көшеде жаңағы қаңғу тағып алмайды. Негесі көлік көп. Ана көліктің ішінде қандай адам? Жас па, кәрі ма, тәжірибесі бар ма, жоқ па? Сау ма, мас па? Сау ма, мас па тағып алмаймыз. Сондықтан мейрам кезінде осындай оқиға көбейеді. Жоқ, мына екі қонаққа сұрақ қояйын деп едім. Неге осы мейрамда құтырады? Басқа да мейрамдар бар ғой. Жоқ, ағай, кешіресіз. Әр мейрамда жаңа құтырады дейтін сөзді мен қабылдамаймын. Неге қабылдамайсыз? Сіз өзіңіз айтсыз, ми жай қалып кетеді, құлап қалады. Жоқ, ол құтырған емес, ол оқиға. Құтыру жақын. Ол оқиға, ондай болады. Адам ішпейді, шекпейді. Жаңа қазақ айтады ғой, ажалың келсе сүрініп өлесің деп. Кешіресіз, мойындайсыз ғой. Тап осы мереке кезінде дүкеннің іші ығы-жығы, ертең бір ашаршылық болады деп отырған жәшікпен тасып. Келіспеймін. Басқа мерекелер, жоқ, қалай келіспейсіз? Басқа мерекелер сөйте ме? Сөйтеді. Сөйтеді. Бірінші май мерекесінде шашлық. Семья, иә, айналаңыз, таныстарыңыз сөйлеп шығар. Басқа мерекелер. Жоқ, енді наурызға да дайындық бар, бірінші майға да дайындық бар, туған күнге дайындық. Жоқ, оны дұрыстау үшін оған Алтайға оны уақыт керек. Сақ болу керек, аға. Менім айтайын дегенім, халыққа сақ болыңдар, өз-өзіңді күтіңдер, өз-өзіңді сүйіңдер, жақындарыңызды сақтаңдар. Неге десеңіз, қаперімде ойын күлкі, жаңағы ішу жеу жақсы, бірақ біздің мекемеге түсіп қалсаңыз, бірнеше ай жатасыз. Не той жоқ. Не садақа жоқ, не мейрам жоқ, сонда жатады. Сонда сақ болсын, сақ болыңдар. Түсінікті, тағы бір көрермен тыңдаймыз. Уақытымыз қысқа, кеш жарық. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Саламатсыз. Жаңа Алтай ағамыз айтып отыр, жаңағыдан қалай құтылуға болады. Құтылу емес, енді бірте-бірте қызығушылықты азайту. Мен екі балам бар. Екі балама қарашадан бастап желтоқсан тәуелсіздікке дайындаймын. Тәуелсіздік қалай келді? Қайрат Рысқұлбек ағаларымыз қалай құрбан болды, соның бәрін айтып түсіндіріп, жаңа желтоқсанды үйде кішігірім өзіміз еске аламыз. Содан кейін ғана барып олар жаңа жылға дайындайды. Бізде уақыт қысқа, нақты. Содан кейін ғана барып жаңа жылға дайындалады. Содан бастап наурызымызды айтамын, қалай жаңа жыл, өзіміздің жаңа жылымыз. Соның бәрін миларына түйгеннен кейін қазір жыл сайын ол жаңа жылға 30 декабрьге қазір олардың қызығушылықтары азайды. Бұрынғыдай тойламайды. Солай нетсек бәріміз де жаңа жылды ұмытатын шығармыз. Рахмет. Бұл өте құптарлық тәрбие. Бір осы хабарды пайдаланып, мынандай бір мәселені айтып өткім келіп отыр. Адамның қадірі жөніндегі мәселе. Әр адам өзінің қадірін білгенде ғана мемлекеттің қадірі артатыны рас қой. Дұрыс. Жақында ғана осы президентіміз туралы фильм жарық көрді. Өзім көрген жоқпын, бірақ оны барып тамашалағандар өте тамаша керемет туынды дейді. Сол осы біздің қапталымыздағы кинотеатрда көрсетілді. Көрсетілген уақытта соған облыстың басшылығынан бастап барлық депутаттар, кәсіпкерлер, банктің басшылары барлығы осы араға жиналды. Тиісінше полиция қызметкерлері осы арада қаптады. Дәрігерлік кезекшілік қойылды. Қойдық. Кинотеатрға келетін 200 адам, ол «Жау жүрек мың бала» фильмінде де сол жиналды, «Ғашық жүрек» фильмінде де сол жиналды. Бірақ неге сол басшылар баратын жерге ғана, ерболса қалталы азаматтар баратын жерге ғана полиция мен дәрігерлердің кезекшілігі қойылады. Мысалға сол «Жау жүрек мың бала» көрсетіліп жатқанда неге кинотеатрлардың қасында дәрігерлер мен милиция жүрмеді? Дәл сондай дүрлігіспен. Әлде қарапайым халықтан биліктегі адамдардың қадірі артық па? Жоқ, ешқандай. Сіз жауап беріңізші. Яғни осы жаңа әкімдер барады десе, сіздер 3 сағат бұрын барасыздар. Осы жаңа болған
Барайын деп бармайды, ол барғызады ғой. Фильм бойынша енді барғанда ол жерде жаңғыз тек басшылар емес, яғни басқа да халықтар бар ол жерде. Сол халықтардың сол жаңағы фильмді қарау кезінде себебінде көбісі құштарлықпен жау жүрек 1000 баланы көрсеткен уақытта кинотеатр толды, бірақ полиция ойып толып жүрген жау жүрек кино фильм көрсетті, бізде жаңа Мега Ақтөбеде бізде сонда да жүрдік, жаңа неде қоршап алдыңыздар ма? Іс-шараны жаңағы іс-шараның суалдын алу сонда жүрдік. Себебі бұл жерде біз енді мына Мега Ақтөбе деп айтқан себебіміз бұл жерде ойын сауық толғаннан кейін жаңа жастар көп жүреді. Бұл жерде адамдар көп жүреді. Жаңа қылмыстың алдын алу ғой жаңа. Қоғам тартып сақтау сол кезде бізде жүрдік. Сіздер шамамен 500 адам жиналса барасыздар ма? Топ болып әлде 50 адамға барасыздар ма? 300 адамға, 200 адам? Енді әр кезде әртүрлі. Енді әр кезде әртүрлі. Оны қазір мысалға үнемі 50 адам или үнемі 100 адам деп айта алмаймыз. Оны жаңағы неге қараймыз? Сол жердегі болып жатқан іс-шара қараймыз. Іс-шара қарап жаңағы қойылым жасаймыз. Осы сұраққа жауап беріп кетіңізші. Неге басшылар жүрген жерде ғана жедел жәрдем көліктері? Мен мысалы со мында кинотеатрда болған президент туралы фильм болғанда мен де болдым. Сен маған сыйлық ретінде билет берді, мен келдім, қарадым. Әрине, бұл жерде көп халық жиналды. Полицияның қызметкерлері жүрді. Әрине, сол жерде жедел жәрдем көлігі тұрды. Оның бәрі болды. Мен оны дұрыс деп ойлаймын. Неге дейсіз ғой? Мысалы, 100-ден артық адам жиналса, ол жерде әр жағдай болып қалуы мүмкін. Сосын осы фильмге кіргенде ол жабық жаңағы бөлме ішінде біреу жүрегі ұстап қалады. Сондайға байланысты. Ал енді жаңағы сіз қарапайым халық жиналған жерге сондай неге күзет қоймайды деп сол ғой сіздің сұрағыңыз. Менің сұрағым сол. Жау жүрек 1000 бала, ғашық жүрек көрсетілген уақытта дәл сондай көлемдегі адам жиналды. 200 адам, 300 адам. Мен ол фильмді көрген жоқпын, бірақ айтайын дегенім, ол жерге де медицина қызметкерлері болған шығар деймін. Неге десеңіз, не болса да халық көп жиналған жерде жарақат болуы мүмкін. Төбелес емес, құқық бұзу емес, сүрініп қаласа да алдын алу мақсатында. Әрине, әрине. Ал мысалы футбол болсын, бөтен спорт шаңесі болсын, оған да біз жібереміз ғой. Сондықтан ол жерге бастық келіп тек қана сол үшін жедел жәрдем көмегін қойды деп мен айта алмаймын. Жедел жәрдем көмек әр жерде болу керек. Болу керек, мен неге десеңіз дәрігер ретінде айтып отырмын. Талай адамды көрдік, тамақ ішіп отырып жүректері ұстап қалып өліп кеткендер болды садақаның үстінде. Сондықтан ол жаңа тек қана бастық емес. Алтай аға, бұған осы сұрақты қысқа уақытта ғана түйіндеп беріңізші. Абай бір ғасырдан бұрын жауап беріп кеткен. Күшілерім сөз айтса бас иземін шығындап, әлсіздерім сөз айтса қарамаймын қырындап деп. Бұл бір жауап. Екінші жауап, біздің халқымыздың басым көпшілігінде құлдық психология бар. Ол құлдық психологиядан азат болмайынша, ол өзінің мемлекетін көркейте алмайды. Иманы болмайынша, нұрлы жолмен жүре алмайды. Нұрлы жолмен жүру үшін адам бойында иман болу керек. Иманды адам құлдық психологиядан өзін әртүрлі жолдармен азат етеді. Сол. Түсінікті. Бүгінгі студияға келіп осыншама әңгіме өздеріңіздің кеңестеріңізді айтқандарыңызға көптен көп рахмет. Алла бастаған істеріңізге береке берсін. Бізге уақыт шектеулі, әбеке кешіресіздер. Халыққа айтайын дегеніміз, сақ болыңдар, мына келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жыл жаңа табыс әкелсін, Құдай сіздерге денсаулық берсін, жақындарың, үлкендерің, кішілерің аман болсын. Біз осы жаңа кездесуді пайдаланып, осы жаңа өзіміздің осы халқымызға барлық жаңа облыс бар, аудан бар, қала бар, барлығында жаңа бізде қазір мынау іс-шара болып жатыр. Ол да бір жаңа оқыс оқиғаның алдын алу. Яғни 15-ші желтоқсан мен 5-ші қаңтар аралығында жаңағы азаматтық пиротехника жаңағы соларды пайдалану, оларды жаңа заңсыз сату сол бойынша жаңа бізде іс-шара жүріп жатыр. Соны аулақ болу үшін сол жаңағы өздерінің жаңағы кәмелет толмаған балаларды жаңа пайдалануды сақтандыру жұмыстарын жүргізуді сұраймын. Осы біздің халқымыздан олар тек қана бізде жаңа сатылады. Жаңа бізде осы қалада 4 жаңағы дүкен бар. Жаңа осы жаңағы арнайы жаңа сертификатталған жаңа 4 дүкен бар. Сол 4 дүкеннен алуға болады. Бір сөзбен айтқанда көрінген жаратушы сақтанғанды сақтайды дейді ғой. Сақтанған сақтайды. Барлығымыздың да бүгінгі мақсат тілегіміз сол. Құрметті көрермендер, келесі жүздескенше ел аман жұрт тыныш болсын. Thank you.